Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміз ақпаратты қорғау әдістері және құрал-жабдықтары. Үшінші дәрісті жалғастырамыз. Жоспар. Ақпаратты қорғаудың мақсаты, ақпаратты қорғау әдістері, ақпарға төнетін қауіпті әрекеттер. Хабарлар тасымалданатын байланыс арналары көбінесе қорғалмаған болып келеді. Және осы арнаға қатынас құру құқығы бар кез келген адам хабарларды қолға түсіре алатындықтан тораптарды ақпаратқа біраз шабуылдар жасау мүмкіндігі бар. Ақпаратты қорғау. Ақпаратты қорғау ақпараттың сыртқы кетуінің, оны ұрланудың, жоғалудың, рұқсатсыз көшірмесін жасаудың алдын алу үшін жүргізілген шаралар кешені. Ақпаратты қорғаудың мақсаты. Қауіп төндіретін негізгі көздерін анықтау, қорғаныс әдістеріне мінездеме беру, тиімді қорғаныс шараларын қолдану. Ақпаратты сақтау әдістері бірнеше әдіске бөлінеді. Яғни сол әдістерге жеке-жеке тоқталып кетейік. Артықшылығы, яғни техникалық әдіс. Сенімділігі және әртүрлі факторлардың тәуелсіз модификациялауға жоғарғы төзімділік. Кемшілігі, көлемі мен массасы үлкен және қымбат. Келесі әдіс – бағдарламалық. Артықшылығы – қарапайым, сенімді, модификацияларға да және дамуға да бейімді. Кемшілігі – функционалдық желінің шектілігі және компьютер типіне тәуелді. Үшінші әдіс – аралас. Артықшылығы – шексіз модификациялауға бейім, олар көп деген мәселелерді шешуге мүмкіндік береді, кемшілігі субъективті факторларға жоғарғы тәуелділік. Ұйымдастырылған бұл техникалық және бағдарламалық тәсілдердің аралық түрі. Ал криптографиялық бұл соңғы әдісіміз компьютерлердің жұмысының сенімділігін, бағалы ақпараттық сақталуын, оған өзгеріс енгізудің құпия сақталуын қамтамасыз етеді. Ақпаратқа төнетін қауіпті әрекеттер кездейсоқ және әдейленіп жасаған болып бөлінеді. Электронды зақымданудың негізгі себептерін зерттеу деректері бойынша DataPro Research орталығы мынандай мәлімет берген болатын. Яғни, сумен зақымдану 10%, өртпен зақымдану 15%, техниканың бұзылуы 10%, арнайы, яғни қасақана әсәрекет ретінде 13%, және адамның байқаусыз қатесі 52% деп бөлген екен. Көріп отырсыздар, бізде өте көп пайызды алып отырған адамның байқаусыз қатесі. Ақпаратты қорғау әдістерін сипаттап өтейік. Физикалық және бағдарламалық құралдармен жасалатын болжамды ұрлау. Қорғаушының жолына кедергі келтіру. Қорғалатын жүйенің элементтерін басқару немесе оларға әсер ету. Криптографиялық тәсілдермен деректерді жасыру немесе түрлендіру. Нормативтік құқықтық актілерді және деректер базасымен өзара іс-қимыл жасайтын пайдаланушыларды тиісті мінез-құлыққа итермелеуге бағытталған шаралар жиынтығын регламенттеу немесе әзірлеу. Мәжбүрлеу немесе пайдаланушы деректерді өңдеу, ережелерін сақтауға мәжбүр болатын жағдайларды жасау. Пайдаланушыларды тиісті мінез-құлыққа итермелейтін ынталандыру немесе жағдай жасау. Алдарыңызда көріп тұрсыздар, қорғау әдістерінің ерекшеліктеріне байланысты басқа түспен ерекшеленіп тұр. Яғни осы бірнеше қорғау әдістеріне арнайы тоқталып өткен болатынбыз. Ақпараттың қорғау әдістерін тағы да мынандай типке бөлуге болады. Яғни архивтеу, шифрлеп жазу, цифрлық қолтаңба. ERSA асимметриялық шифрлеу стандарты. Яғни жаңа айтқандай, шифрлау қорғау арқылы асимметриялық шифрлердің ең таралған алгоритмі ERSA алгоритмі болып табылады. Ол үш зерттеуші математик Рональд Ривист пен Ади Шамермен және Леонард Адельманмен
1977-78 жылдары ұсынылған болатын. Осы алгоритмнің әзірушілеріне құпиямен бір тараптық жұмыс істеу идеясын тиімді асыру мүмкін болды. Алдарыңызда енді суреттерге қарап, біз ақпаратты қорғаудың мүмкіншіліктерін сипаттама беріп жатырмыз. Ашық кілт арқылы, яғни көбінесе ашық кілт дегеніміз бұл шифрлеу кілттер арқылы. Жабық кілт шифрлеудің мағынасын ашу, кілтін хабарламаны алушыға құпияда ұстау. Реал-сорт жүйесі дұшпандық қызметтерді табуға және сіздің корпоративті желіңіздің торабында шабуылдарға тануға мүмкіндік береді. Мен айтып кеткендей, электрондық цифрлық қолтаңба бұл электрондық құжаттың деректемесі жасанды көшірмеден электрондық құжатты қорғау үшін арналған. Компьютерлік вирустар. Компьютерлік вирустар бұл компьютердің қалыпты жұмыс істеуіне кедергі жасайтын, мәліметтерді қайталап жазатын немесе жоятын бағдарламалар. Бұл бағдарламалар өз бетімен көбейеді де, амалдық жүйемен желідегі нысандарға зиян келтіру мүмкін. Компьютерлік вирустардың айрықша сипаттарына, олардың өз бетімен іске қосылып, компьютердің дұрыс жұмыс істеуіне кедергі жасауға қабілеттілігі жатады. Ол компьютерге пайдаланушының рұқсатынсыз зақымдалған дискеті немесе зақымдалған файлмен бірге түсуі мүмкін. Оның ішінде вирусы бар программа зақымдалған деп аталады. Яғни, сіз бар ретінде алдарыңызға көрініп тұр, яғни, қалай келетіндігі жөнінде. Әрине, осы вирустан қорғалу үшін міндетті түрде вирусқа арналған бағдарламалар орнатылу қажет. Жаңа айтып кеткендей, вирустар қорғану үшін антивирустар деп аталатын арнайы бағдарламалар бар. Бұл вирусқа қарсы бағдарлама, компьютерлік вирустарды жұқтырған бағдарламаларды табуға және емдеуге, сондай-ақ файлды вирус жұқтыруын алдын алуға арналған бағдарлама, бүгінгі таңда вирусқа қарсы бағдарламалардың алуан түрлері бар, яғни Dr. Web, Касперский антивирусы, ESET Note 32, MacAF, AVG, Panda, Norton антивирус және тағы басқалар. Ақпаратты қорғаудың техникалық құралдары. Яғни, бұл жерде айта кететін болсақ, инженерлік техникалық қорғау. Бұл құпия ақпаратты қорғау мақсатында арнайы органдардың техникалық құралдардың және оларды пайдалануға жөніндегі іс-шараларды жиынтығы. Алдарыңызда сол бірнеше типтерге байланысты бөлініп, сол қорғау құралдарының топтарын тізбесін береміз. Қаскүнемдердің қорғау объектілеріне және құпия ақпараттың материалдық еткізгіштеріне физикалық енуін болдырмау, яғни арналған құралдар. Екінші, ақпараттық құралдары. Ақпаратты және жария етуден, шығып кетуден және рұқсат етілмеген кіруден қорғауға арналған әртүрлі техникалық құрылғылар, жүйелер және құрылыстар. Үшінші, бағдарламалық құралдар. Ақпаратты бағдарламалық қорғау. Бұл ақпаратты қорғау функцияларының жүзеге асыратын арнайы бағдарламалық жүйесі. Төртінші, бұл криптографиялық құралдар. Бұл әртүрлі шифрлау әдістерін қолдана отырып, электронды есептеу машинасын сақталатын және өңделетін байланыс жүйелері және желілер арқылы берілетін ақпаратты қорғаудың арнайы математикалық және алгоритмдық құралдар. Алдарыңызға енді сіздерге бекіту сұрағы ұсынып отыр, яғни ақпаратты сақтау әдістері сипаттаңыз, антивирустық бағдарламалар дегеніміз не, және осы жерде антивирустық бағдарламалардың түрлеріне тоқталып кетіңіз. Электрондық цифрлық қолтаңба дегене және электрондық цифрлық қолтаңбаның мақсаты дегеніміз не? Сонымен бүгінгі тақырымызды біз қарастырып өттік деп ойлаймын. Барлық сұрақтар бойынша форумға жазуыңызға болады және жеке де қоюыңызға болады. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды.
қолданылған әдебиеттер